Сәлем, достар! Балапан арнасында, Айбарыс алаңында сендермен қайта жүздескенімізге қуаныштымыз. Бүгін әдеттегідей сендердің білімдеріңді сынайтын қызықты сұрақтар мен керемет тапсырмалар дайындап қойдық. Ал жеңісі жеткен топ Айбарыс жұлдызына ие болады. Бүгінгі ойынның жүргізушілері сүйікті және ақылды досымыз Елнұр және де Алтынбек ағай. Сонымен қоса Айбарыс та бар. Сәлем. Олай болса, қатысушы топтарды ортаға шақырайық. Алғашқы топ Батыс Қазақстан облысынан келген Қамажай тобы. Қарсы алайық. Сұлу қыздар айдай, топтың аты Қамажай. Сәлем, қыздар. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Ойынға дайынсыңдар ма? Қарсың әйтін қарағандыздан келген құлыншақ тобы. Сәлем, достар! Топтың аты құлыншақ, санға тұрып сабамыз. Бірінші болмай әліге бізде жеті әтті барамыз. Біз тәптәтті баламыз, айтқан тойынды ауамыз. Орандаты болса олай, көкке қанып қағамыз. Қалайсыңдар, балалар? Жақсы! Ойынға дайынсыңдар ма? Иә! Елнұр, екі топ ортада. Демек, ойынды бастаймыз, солай ма? Иә, ағай, әрине. Алғашқы кезең кім жылда? Бұл кезеңде экраннан арнайы тапсырмалар беріледі. Балалар топ болып ақылдасып, планшеттен дұрыс жауап беру керек. Балалар, ойын шарты түсінікті ме? Иә! Қайта бірінші жауап берсеңіз, салды жеңіске жетеді. Дұрыс айтасың, Елнұр. Балалар, бұл жерде жылдамдықты да қажет етеді. Түсінді ме? Yeah. Сендерге ұлттық әшекейлер жайлы сұрақтар болмақ. Дайынсыңдар ма? Иә. Yeah. Ендеше ойынымызды бастаймыз. Ағай, алғашқы сұрақ қандай? Қазір алғашқы сұрақты оқимын. Экранға мұқият назар аударыңдар. Білекке тағатын әшекейді көрсет. Жүзік, шашпау, білезік, алқа. Кәнеке жылдамырақ, жауап нұсқаларын баса ойындар. Кәне. Қай топ басады екен? Басындар планшеттен. Кәне, қайсы? Кәнеке, баса қой. Бәрекелді, достар, бірінші сұраққа екі топта білезік деп жауап берген екен. Әрине, бұл дұрыс жауап. Достар, жылдам жауап беремінде қателік кетпеңдер. Ортада екінші сұрақ. Қыз баланың тақиясына не таққан? Жапырақ, гүл, үкі, мақта. Әнекей, баса қойындар. Ақылдасы біреуін қара басты. Бәрекелді, екі топта үкі деп жауап беріпті. Жарайсыңдар, достар. Ағай, достарымыз өте білімді білсенді екен, я? Я, дәл солай. Келесі үшінші сұраққа кезек берейік. Түйе табан ойуын белгіле. Қошқар мүйіз, түйе табан, құс қанат, төрт құлақ ойулары көрсетілген сендерге, балалар. Осының ішінен түйе табан ойуын табайық. Кәнеке, жылдан бірақ жауап нұсқасын баса қойындар. Бәрекелді, екі топта түйе табан ойуын дәл тапқан екен. Жарайсыңдар, достар. Ағай, келесі сұрақ қандай? Келесі төртінші сұрақ. Қамзолға тағылатын әшекейді көрсет. Қапсырма, жүзік, алқа, білезік. Кәнеке, жылдамырақ баса қойыңдар. Кәне, жылдамырақ жауап нұсқасын баса қойыңдар. Достар, бізде уақыт шектеу екен, ұмытпаңдар. Достар, бұл сұраққа Қамажай тобы дұрыс жауап берген екен. Әрине, бұл сұрақтың жауабы қапсырма болатын. Жарайсыңдар, қыздар. Келесі шешуші. Бесінші сұрақ. Мойын әшекейін көрсет. Жауап нұсқалары жүзік, алқа, білезік, шашпау. Кәнеке? Бұл сұрақтың жауабын қыздар білу керек. Я, Елнұр, екі топта дұрыс жауап берген екен. Әрине, дұрыс жауабы алқа. Сонымен бірінші кезеңнің қорытындысын шығарайық.
ағай қайтып жеңіске жетті? Менің өзіме де қызық болып тұр. Сондықтан экранға назар аударайын. Ойна да ойла. Екінші кезең ойна да ойла. Бұл кезеңде балаларға 7 фигура беріледі. Осы 7 фигураны қолдана отырып, экранда көрсетілген бейнені екінші тақтаға құрастыру керек. Дұрыс айтасың, Елнұр. Қыздар, экран қараңдаршы, нені көріп тұрсыңдар? Ненің бейнесі? 6. 6 деген сан, солай ма? Иә. Yeah. Елнұр, тапсырманы орындауды бастаймыз ба? Бастайсақ, бастайық. Ендеше, 1, 2, 3, бастаймыз. Кәнеке кезекпен келіп, тапсырманы орындайық келі ғой. Қай фигурадан бастайсың? Ала ғой, иә. Кәне жылдан-жылдан бар, қоя ғой. Достар, уақытымыздың жүкел екенін ұмытпаңдар. Және де тез жасаймын деп, фигуралардың орындарын ауыстырып алмаңдар. Екінші фигура өз орнынан тапты. Келе ғой, кімнің кезегі? Келесі фигура қайда қоймады екен? Жақсы, келе ғой. Келесі фигураны ала ғой. Кімнің кезегі? Қыздар, сұлданды тайық. Ауыстыру керек болса, орын ауыстыра ғой. Ауыстыр қалсаңдар, экранға қарасаңдар болады. Кел. Қай фигураны аласың? Кәне жылдан ауыстыра ғой. Жақсы. Келе ғой. Кел, кел, жылдам, жылдам, жылдам. Кезек сенікі ғой. Жақсы, керемет. Келе ғой. Келе, келе ғой. Оң фигура қалды. Кел, мен саған көмектесейін. Кәнеке соңғы фигураны қалып қоя ғой. Қоя ғой. Қателесіп кеткен жерлерің болса, дұрыстасаңдар болады. Жақсы. Қыздар, уақытымыз шектеулі, сондықтан да жылдамдатамыз, иә? Ағай, қараңызшы, 6-ға ұқсады ма? Қазір тапсырманы аяқтап болсын, бірге тамашалаймыз. Болды, қоя ғой, сол жерге қой, болды. Ағай, қараңызшы, 6-ға ұқсады ма? Менің ойымша фигуралар өз орнын тапқан жоқ. Енді келесі кезек құлыншақ тобында. Олар тапсырманы қалай орындайды екен? Бірге тамашалайық. Ойна да ойла. Ортада құлыншақ тобы. Балалар, қалайсыңдар? Жақсы. Ойынға дайынсыңдар ма? Иә. Тақтаға назар аударыңдар, сендерге 7 түрлі фигура берілген. Бұл фигураларды қолдана отырып, экранда көрсетілген бейнені құрастыру керек. Ойыншақ түсінікті ме? Иә. Балалар, экран қараңдаршы, нені көріп тұрсыңдар? Пішіндерді. Дұрыс, пішіндерді көріп тұрсыңдар. Қандай түстерді көріп тұрсыңдар, айтыңдаршы? Сары, фиолетовый, көк, жасыл, қызыл, розовый, сары. Ағай, достарымыз бәрін бөліпті екен. Ал енді тапсырманы қалай орындайды екен? Олай болса, бірге тамашалайық. 1, 2, 3. Бастаймыз. Кәне, кім бірінші бастайды? Мен. Баста. Жақсы, кел, келесі, кім, кел, сен аласын, келесі, келесі фигура. Ұмытып қалсаңдар, экранға қарасаңдар болады. Бізде уақыт шектеулі екен, ұмытпаңдар. Жақсы, келесі.
қате болса, достарыңнан қателіктерің дұрыстасыңдар болады. Келе ғой, келесін. Біреу ғана аласын. Кел, келесін ала қойсын. Келе ғой. Және соңғысын ала қой, келе қой. Кет, соңғысын. Ағай, қараңызшы, алтыға ұқсады ма? Достар, бұл кезеңде екі топта тапсырманы дұрыс орындамады. Яғни, екі топта ұпай алмады. Кім тапқыр? Үшінші кезең басталды, құншақ топ ортада. Қалайсыңдар, балалар? Жақсы. Ойыннап жатыр ма? Иә. Балалар, сендер үйде не істейсіңдер, айтыңдар? Телевизор көреміз, ойнаймыз. Әймен түнде мамай магазинға бара. Дүкенге барасың ба түнде? Не аласыңдар дүкеннен? Мороз. Балмұздақ сосын? Шашым, бауырсақ пен шоколад алам. Бауырсақ пен шоколад? Байрайды, оның бәрін кім жейді? Мен чупай тубыз ол. Кім жейді оның бәрін? Біз. Кім-кім ол? Біз деген кімдер? Кім бар үйде? Папа мен, мама мен аға. Үші үшім? Я. Жарайсын, ал, сендер не сесіндер үйде? Мұхаммед? Үйде тамақ дейміз. Тағы да дүккенге барып, шүпай тұлбыз дейміз, мороны дейміз. Кім бар сенің үйінде? Мама, аттан, папа, мамам, апам. Елнұр, балалардан өнер сұраймыз ба? Жақсы. Ал, балалар, сендер бізге қандай өнер дайындап келдіңдер? Кім тапақ айтады? Мен бата білемін, Фатиха сүресін білемін. Не білемін? Бата білемін, Фатиха сүресін білемін. Бата ал, батайшы бата. Осын болсын, ақмо болсын, қайда барса да зау болсын. Ауыз береке берсін, бәлі зау дергенсін. Ауы қалқын тоқ болсын, көліктерің көк болсын. Қайғылайын жоқ болсын, қуаныстарың көп болсын. Оу, мен. Бәрекелді. Ал, сендердің қандай өнерлерің бар? Отан туы жебіле, біз қаяймыз жерілеп туған дейдің туына. Бәрекелді. Жарайсындар, балалар. Балалар, тапсырма орындауға дайынсыңдар ма? Иә! Ендеше, экранға назар аударыңдар. Айбарыс бізге қандай тапсырма дайындады екен? Бірге көрейік. Көк түсті таңда. Ал, кезекпен келіп тапсырманы орындайық. Кезекпен бастайық. Ал, кім бастайды? Көк түс, қайсы көк түс? Жақсы. Отыра қой. Жасыл түсті таңда. Келе қой. Келе қой. Кезекпен. Қызыл түсті таңда. Келе қой. Сары түсті таңда. Бәнеке, сары түсті көрсет. Күлгін түсті көрсет. Күлгін. Иә. Можа райсын. Осы мен Айбарыстың тапсырмасы аяқталды. Келесі топ қамажай. Күн тапқыр. Қалайсыңдар, қыздар? Жақсы. Қыздар, сендер бала бақшаға барасыңдар ма? Иә. Не істейсіңдер бала бақшада? Ойнаймыз. Сосын? Тамақ жейміз, тамақ. Сосын тағы не істейсіңдер? Отыламыз, сазу сазамыз. Қыздар, сендер бізге қандай өнер дайындап келдіңдер? Кім тақпақ айтады, кім ән айтады? Тақпақ айтасыңдар ма? Ал айта ғой. Кескене әлі баламын, таудай болып таламын. Ақ қалатты апсалсан, мен дәлігер боламын. Бәрекелді. Ал сенің қандай өнерің бар? Сәлем, менің атым Айыл.
Мен ішкенде пешелон келеді. Керемет. Енді айбарсын тапсырмаларын орындасақ қалай қарайсыңдар? Жақсы, келістік. Экранға назар аударайық. Көк түсті таңда. Келе ғой, кел. Жақсы, ал орында тұра ғой. Жасыл түсті таңда. Жасыл түсті таңда, келе ғой. Қарайсың дұрсын. Қызыл түсті таңда. Қызыл түс, қай жерде қызыл түс? Жақсы. Сары түсті таңда. Ал, сары түсті көрсет. Келе ғой кезекпен. Сары түс қайсы? Күлгін түсті таңда. Келе ғой, бас, бас, бас. Осымен айбарысың тапсырмалар аяқталды. Достар, бұл кезеңде екі топ та барлық сұраққа дұрыс жауап берді. Демек, әр топ бір-бір ұпайға ие болды. Құттықтаймыз! Кім жүйрік? Бұл менің ең сүйікті кезеңім. Себебі мұнда біз ойын ойнаймыз. Иә, Елнұр, дұрыс айтасың. Достар, мен сендерді бүгінгі ойынның шартымен таныстырайын. Балаларға түрлі түсті стақандар мен қысқыштар берілген. Қысқыштардың көмегімен стақандарды түстеріне сай топтастыру керек. Қай топ бірінші аяқтайды? Сол топ жеңіске жетеді. Дайынсыңдар ма? Да! Бір, екі, үш! Бастаймыз. Ал, алыңдар, бастаңдар. Жылдамдатайық, қанеки. Онымен ұстауға болмайды. Дұрыс айтасың, қанекей жылдамдатайық келесі. Қой, қой, жылдам, қай топ ұтып атыр екен, қане, кеседім. Қысқышты аламыз, қысқышты, ә, солай аласың. Бұл жерде және де кім жылдам екен анықтаймыз. Қолмен ұстамаймыз. Қолмен ұстауға болмайды. Асықпа, асықпа, асықпа. Сен асықпа, күт аналар, қой болсын. Аға, екі топта белсенді ойнап жатыр, я? Иә, дәл солай. Екі топта мықты екен. Күте тұр, күте тұр, күте тұр. Осымен бір стақан қалды. Аға, құнжақ топ аяқтады. Жарайсыңдар, достар. Енді қамажай тобын күтейік. Бәрі келді. Қамажай тобы да тапсырманы аяқтады. Елнұр, қарайықшы, стақандар түстері бойынша дұрыс жиналды ма? Мен қарап келейін. Көк түс дұрыс тұр, сары түсте. Және қызыл да, және жасыл стақан да өз орнында. Ал енді қамажай тобын тексеріп келейін. Иә, тексере ғой. Оларда жасыл түс дұрыс, қызыл да дұрыс, және сары дұрыс, және көк те дұрыс. Достар, барлығымыз көргендей бұл кезеңде құлыншақ тобы бірінші аяқтады. Және тапсырманы дұрыс орындады. Демек, бұл кезеңнің жеңімпазы құлыншақ тобы. Оларға бір ұпай береміз. Біз марапаттау сәтінде келдік. Иә, достар, біздің ой өз мәресіне жетті. Төрт кезеңнің қорытындысы бойынша есеп 2-2. Демек, ортақ кешуші бір сұрақ қойылады. Қай топ бірінші жауап береді, сол топ жеңіске жетеді. Балалар ойын шарты түсінді ме? Да! Ағай, мен қарап тұрайын. Иә,
қай топ бірінші қол көтергенін қарап тұр. Олай болса, сұраққа назар аударыңдар. Мақтағыз ертегісіндегі мақтағыздың досы. Қолдарын көтереміз. Бәрекелді, алдымен құлыншақ тобы қол көтерді. Әне, дұрыс жауабы қандай? Мысық. Дұрыс айтасың. Демек, бұл ойында құлыншақ тобы жеңіске жетті. Достар, бүгінгі ойынның қатысушыларының барлығына Айбарыс Кейтс дамытушы мобильді ойынын бір ай тегін қолдану мүмкіндігін табыстадық. Алғыс хат. Айбарыс сәткерлік ойындарына қатысып, алғырлық танытқаны үшін Қамажай тобы марапатталады. Құттықтаймын. Айбарыс сәткерлік ойындарына қатысып, жеңіске жеткен үшін құлыншақ тобы марапатталады. Жеңістерің құтты болсын. Балаларға бақытты балалық шақ, жарқын болашақ тілейміз. Енді әдеттегідей жеңімпаз топ мүшелеріне Айбар жұлдызын табыстаймыз. Елнұр, көмектесе ғой. Мынау сенікі. Жарайсыңдар, достар. Құттықтаймын. Жарайсың. Достар, біздің дайындаған тапсырмаларымыз сендерге ұнады деген ойдамын. Білімнен бекті бағындырайық. Келесі кездескенше, сау болыңдар!